Узбекистан Республикасы айрықша жағдайлар министрлігі, әскери прокуратура, әскери судымен біргелікте тарау қызметкерлері арасында әскери тәртіпті бекемлеу, хамынзан бұзушылықтың алдын алу, сондай-ақ олардың құқы мәдениетін асыруға қаратылған ләждардың орылануын тәмелеу мақсетінде ұшырасулар, семинарлар шөкеместіріліп барылмақты. Менің басқармам екі бөлімім жынаяттан жырақ аймақ деген пікірмен жасау идеясын қалыптастыру, нызам һәм адалат үстін, жынаятқа жаза тайын сүруіні тұрмысқа енгізуде коррупцияның алдын бүгін алмасақ ертең кеш болады. Атамасында пайтақтымызда тарау қызметкерлерінің қатынасуында ләж болып өтті. Онда ең тек арық мәселе коррупцияға қарсы күрес алып бару, оның алдын алу һәм әлбетте әрқандай жынаят жазасыз қалмайтұғылығын және бір мәрте үгіт-насихатлаудан ібарат болды. Нукус Харби суды, Нукус Харби прокуратурасы, Қарабақстан Республикасы Фоқалаты Вазилеті Бошқармасы ба Өзбекистан Республикасы Фоқалаты Вазилеті мансаптар шақсылар білен профилактик тәдбір өткізілді. Бұл тәдбірді қатнашылар тамағындан коррупцияның алдын алыш, жаншықтарының алдын алыш бойынша, амда фұқаралық құқы мұнасабатларға ойт өз үшіншілері беріліп, жүзі мазмұлы тәдбір өткізілді. Еғіліш үшіншілер тамағындан коррупцияға ойт мұнасабатлар бойынша, фұқаралық құқы мұнасабатларға ойт түсіндірушілер берілді. Ұшырасуда коррупция әлетін сапластыруда біргелікте әрекетлер алып бару лазымдығына айрықша тоқтау өтті. Там білдірілген пікір ұсыныстар бойынша уазипалар белгіленіп алынды.